Армысыздар, қымбатты көрермендер, Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Және оның жүргізушісі мен Жадыра Серікқызы, ал сурд аудармада Айгүл Ұстанбекқызы. Олай болса, біз бастаймыз. Бүгінгі тақырып «Ниет неге бұзылады» деп аталады. Егер айтарларыңыз болса, хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 4717, ал қала коды 872-82. Олай болса, студияның қонақтарымен таныс болыңыздар. Психолог әрі блогер Данияр Мақашұлы, және Жанар Болатқызы Талдықорған аймақтық әйелдерді қорғау орталығынан. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді тақырыбымыз жалпы қазіргі уақытта отбасылардағы тұрмыстық зорлық-зомбылық жағдайлары өте жиі кездеседі, иә? Тіпті мына жаңағы індетке байланысты, иә? Тіптен көбейіп кеткен сияқты. Жалпы осы отбасылық зорлық-зомбылық фактілеріне не себеп? Осыдан бастасақ, Данияр Мырза, өзіңіз бастайсыз ба? Отбасылық зорлық-зомбылыққа отбасы мәмілесі дұрыс еместігі деп ойлаймын. Яғни отбасы ішіндегі, жанұя ішіндегі қарым-қатынас, коммуникация дұрыс жолға қойылмағандықтан. Оған әсер етуші факторлар енді діни, дәстүрлік, рухани, өзіміздің интеллектуалды, рационалды факторлар септігін тигізуі мүмкін. Енді осы карантин кезінде, пандемия, эпидемия кезінде бұл жағдай көптеп екеселенді десек болады. Онда факторлар көп тіркелді, оны өзімізді көрдік, көзіміз куә болды. Осы кезде пандемия былайша айтқан кезде біздің мықтылығымызды психологиялық жағынан бір тексеріп көрді ғой, қалай болады екен деген сияқты. Сол стресс, күйзеліс деген көптің кесірінен сондай бір келеңсіз жағдайлар көп болды. Данияр мырза, қалай ойлайсыз, жалпы осы зорлық-зомбылық Орта Азия елдерінде көп, иә, көбейіп кетті осы пандемия кезінде. Қалай ойлайсыз, жалпы бұл бір жұмыссыздықтың кесірі ме, жоқ әлде адамның өзі бір психологиясының бір әсері ме? Енді жұмыссыздықтың кесірі ол әлеуметтік фактор, әлеуметтік жағдай. Адамдардың әлеуметтігінде енді тұрмыс, ақша табу, күн көрістің қамы ғой, соның кесірінен жоқ болғаннан кейін адамдарда жылай береді, проблема көп, стресс көп деген сияқты. Ол бір жағы. Екінші жағы, мысалға енді біздің өзіміздің таным түйсік, біздің өзіміздің халықтың менталитеті психологиялық тұрғыдан кішкене сәл кемсін тұстар көп. Енді тіптен жоқ деп айта алмаймыз, бірақ мен шақтары біраз баршылық. Мысалға енді қарапайым өзіміздің жүретін орталар, сенім мұсылмандар, мүміндер, верующий ғой біздің орталарымызда. Қарапайым мысал, әйелін қызғанбайтын адам, еркек мысалға жәннатқа бармайды дейді. Мысалға уағыз айтылады, оны адамдар қалай қабылдайды, қызғану керек. Басқаша қабылдайды. Яғни оны сол айтқан сөзді кейбіреулер, мысалы көп еркектер радикально, фанатично қабылдау мүмкін, экстремально. Сонда не істеу керек, значит қызғану керек. Жатса да тұрса да қызғану керек. Ол уже патологиялық қызғану болып кетеді. Сол мысалы көрінсе, ол немесе соны жеткізуші дұрыс жеткізбеуі мүмкін, немесе қабылдаушы адам соны дұрыс қабылдамай, патологиялық қызғаныштың кесірінен отбасы ажырасып, неше түрлі ұрыс керіс. Бұл бір ғана фактор. Яғни біздің өзіміз ақпаратты беру және ақпарат қабылдаудың өзі дұрыс емес болып жатады. Бұл бір енді бір мысалға деген ғой. Рахмет, Данияр мырза. Жанар ханым, жалпы сіздерге осы пандемия кезінде жаңағы бұрынғымен салыстырғанда шағым қалай болды? Шағым жағдай көп түсті ме, жоқ әлде керісінше азайды ма? Осы жайын жөнінде айтып өтсеңіз, және де өзіңіздің орталық жайын жөнінде де айтып өтсеңіз. Мен сіздің сұрағыңызға жауап берердің алдына, Данияр Мырзаның сөзіне тоже қосайын дегенім. Вообще, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың фактілері ол бұрынғы заманнанда болған. Мысалы, біздің орталығымыз 1997 жылы ұйым құрылды. Сол кезде біз уже осы мәселені көтере бастадық. Қазіргі уақытта күннен күн, жылдан жыл сайын саны көбейіп жатқан не себепте? Мысалы, осы тұрмыстық зорлық-зомбылық ол латентный характер дейміз ғой, да? То есть көбісі өзінің отбасынан осы мәселені шығармайды, да? Или басқа жақтан шалған аудандарда, ауылдарда тұратын әйелдер оның бәрін соның құрбандары болып жүрсе де, оны
қайда баратын, қандай көмек алатын тоже білмей жатыр. Сондықтан біздің үйім ашылғаннан кейін біз сол жұмыстарды көп ақпарат беріп жатырмыз, өзіміздің қызметімізді көрсетіп жатырмыз, содан көбейіп жатыр. Кейбірлер айтады, вот сіздер ашылғаннан бері тұрмыстық зомбырлықтың саны көбейді деп. Ол біз ашылғаннан емес, ол әйел адамдар или бал, ну, именно там тұрмыстық зомбылықта тек қана әйел мен балалар ғана құрбан болмайды ғой, басқалар да болып жатады. Олардың көзі ашылғаннан, олар өзінің құқықтарын білгеннен сондай арыздар көбейіп жатыр. Сол жаңағы біздің орталық ашылған бір екі ауыз сөз орталық туралы айтып кетейін дегенім. Біз 97 жылы ашылғаннан бері біз комплекс услуг дейміз ғой, ең бірінші заңгерлік көмек көрсетеміз. Психологиялық көмек көрсетеміз, әлеуметтік көмек көрсетеміз. Әлеуметтік көмектерінің ішінде, мысалы, отбасында зорлық көрген әйел мен бала көп кездерде түн ортасы болсын, не болсын, үйінен өзінің өмірін, өзінің денсаулығын сақтау үшін баласын алады да үйінен қашып кетеді. Сондай кездерде баратын жері жоқ. Сол кезде біз 2002 жылы біз орталық уақытша баспана аштық. Жалпы тілде приют дейміз ғой, да? Баратын жері жоқ, үйде қалуға, үйде қалуға қауіпті, мысалы, денсаулығына. Сондай әйелдер мен балаларға біз баспана беріп жаттық. 2018 жылы біздің Талдықорған қаласында, Алматы облысы бойынша, қазір ол мәселе уже үкімет тарапынан қабылданды, ол мәселе бар, ол жеке мәселе емес, ол отбасылық мәселе емес, ол үкіметтің мәселесі деп саналғаннан кейін 18 жылда бізде үкімет тарапынан дағдарыс орталығы ашылды. Сол жерде әйелдер мен балалар, басқа құрбандар жарты жылға дейін орналасып, сол қызметкерлер қызметті алуға болады сол жерде. Демек, Жанар ханым, сіз айтып отырсыз, бұрын да болған. Данияр мырза, айтыңызшы, мысалы, қазір әлеуметтік желілердің өте бір жаңағы дамыған кезде әрбір нәрсені адам тіпті жаңағы не ішіп, не жейді, тіпті қалай ұйықтайтынына дейін барлығын салып отырады. Мүмкін осы бір әлеуметтік желінде бір кесірі бар ма? Осындай жағдайдың бір көбейіп кетуіне. Әрине, әлеуметтік желінің кесірі бар. Бағана ішкен жегенді тышқанымыздың бәрін осы неге сала беретін болдық қой, YouTube-қа, Instagram-ға. Енді мысалға біздің дәстүріміз бойынша тамақ жеген кезде жалпы тамақты біз сол жерде отырып ешқайқа бұрылмай, теледидар көрмей, сол тамаққа ниет етіп, батамен, дұғамен бастап тамақты бітіріп, ісіріп қылдырмай. Ана қазан түбінде үшін нанмен, қоқымдан теріп, қазан тазалап, дайын мамаларымызға, аналарымызға нан чай салуға үшін береміз. Ол көптеген мысалы несі бар да, мысалы ісіріп болмайды. А біз қазір тамақты қалдырып кету, ресторанда қалдырып кету мода сияқты. Ол сырап қой. Енді қараңыз, жалпы психологияда торсын заңы деген бар. Яғни біз тамақ ішіп отқан кезде тамақты сол тамақ барысында сөйлеуіміз және тамақ барысында қандай да болсын бір сөздердің айтылуы сол тамаққа сіңеді, тамақпен ішімізге кіреді. Мысалы біз тамақ ішіп отырып, мысалы жақсы әңгіме айтып отырсақ, позитивті дейді ғой, позитивті әңгімелер, мысалы жақсы-жақсы өсиеттер, жақсы ғибрат оқиғалар, хикмет сөздер айтып отырсақ, сол біздің ішімізге анау хикмет, сыр, даналық болып барады. Содан біздің баламыз, өзіміз, біздің кейінгі ұрпақтар содан жақсы. Егер біз жаман сөз, ана жерде неше түрлі өсең аяң, агрессия, енді негативті сөздер айтсақ, сол тамақпен сол сіңеді. Оған мысал Жапонияда бір кісі печенье зауытта асығып, ашулан үйден бір ұрысып келіп, неге зауытқа кірейін десе, охранник тоқтатып алыпты. Сіз бүгін кірмейсіз. Не үшін кірмеймін? Сіздің настроение жоқ, сіз болмай тұрсыз. Не үшін кірмеймін? Сіз торсын заңын білмейсіз бе деп, сізге охранник айтты, күзетші. Ол қалай десе, сіз қазір ашуланып кіресіз, ашуланып печенье жасайсыз, сол сіздің ашуыңыз, негативіңіз, энергияңыз печеньеден адамдар жейді, содан энергия таратады. Соны торсын заңы деп, соны қазақ атамыз бұрын білген ғой. А енді қараңыз, теледидар қарап отырып тамақ жеу, немесе сотка, интернет қарап тамақ жеу, неғұрлым тамаққа қарамай, теледидар қарап тамақ жеу отырсақ, біздің миымыз тоймайды екен. Тағы деп тамақ жей бересіз, содан семіздік пайда болады. Ал арнайы тамаққа ниет етіп, тамақты қарап, тамақты қолмен жеп, сол тамаққа ғана біздің внимание болса, ми тез қабылдайды екен. Ол көп тамақ жеп отырсың, аз доғар деп. Содан тамақ аз жейміз, семіздік аз болады. Жалпы даналықтың ең бір
бірінші несі ол аш, ашу, ораза. А көп тамақ жеген адам көп ұйқысы келеді, көп ұйықтаған адам мал басы болып, сөйтіп бәріміз оян қазақ, оян қазақ деп чырылдап жүрміз сол кезде. Данияр мырза, енді дұрыс қой, жалпы әлеуметтік желінің де қандай да бір кесірі бар шығар. Бірақ осы әлеуметтік желі арқылы жаңағы отбасының қандай жаңағы әкесінен, анасынан зорлық көріп отырған қаншама жаңағы дүниелер әшкереленіп жатыр. Осыған байланысты мүмкін әлеуметтік желінде қандай да бір осы тұста көмегі бар шығар дегенге ойыңыз қандай сіздің? Енді мен жақсы ма жаман ба білмеймін, мүмкін жақсы шығар. Мысалға біздің кішкентай кезде бала кезімізде бізді мұғалім ұратын ғой мектепте. Мысалға неше түрлі жасайтын, бірақ біз соны қазір әңгімелесіп отқан кезде достарымыз айтқан кезде біз деген ұратын, біздің сода пайдам мұғалімнен қорқатынбыз, қашып жүретінбіз, сыйлайтынбыз дейтінбіз. Әлі қазірдің өзінде мысалы мұғалімді көрсек сыйлаймыз ғой. Енді сол кездегі ұру қазір соны соткаға түсіріп көрсеңіз может сол да агрессия шығар. Мысалы неше түрлі мұғалімдер болды, бастап тақтайға ұратынбыз, содан енді медресе оқыдық мысалы, біздің ұстаздың ұрған жері тозақта күймейді деп бізде бір керісінше не болды. Енді қазір мысалға қазір сол ұрып жатқан нәрсені видеоға түсіріп көрсетсеңіз бір басқа бір неңке болуы мүмкін. Көріңіз бе, мен жақсы ма жаман ба айта алмаймын. Енді кейбір кезде мысалға детдомдарда немесе балабақшаларда енді слишком агрессияны көрсеткен кезде шынымен де ауыздықтауға мынау деп внимание дейді ғой сол жерге назар аударуға септігін тигізетін шығар. Бірақ мысалға енді қазір енді бізде де кезінде де істелді, қазір де істелсе несі бар деген сияқты айтуға болады да, бірақ сырттан көрген кезде әрине енді дөрек көрінеді. Енді мысалға мен өзім үйімдегі анамнан, апамнан, әжемнен сұрайын да мысалға, олар айтып отырады ғой біздің кез жақсы еді қазіргі деп, мысалы өзің қазіргі заман не болып кетті мынау бәрі беспредел деп. Мысалға сол кезде өзінің мысалы әжелеріміздің беттерінде тыртық болар не болды, мынау не болды десек, ұрды атаң, ұрды неше нетті, сол кезде неғып кетпедіңдер, енді біз ол кезде махаббат болды деп. Сол кезде де мысалы зорлық зомбылық болған ғой, иә болды, интернет болмады, бірақ ешкім ешқандай жалып жасаған жоқ. Қазір ондай дәрежеде ешкімді ұрмайды аталарымыз. Аталарымыз біздің әжелерімізді ұрған сияқты, қазір біздер өз әйелдерімізді ұрмаймыз. Шашын түсіруден қорқамыз ғой мысалға. Данияр мырза, иә, осы жерде сөзіңізді бөлсем, Жанар ханым, Данияр мырзамен келісесіз бе? Жалпы қазіргі кезде ер азаматтар бұрынғыдай ұрмайды деп жатыр. Бұл қаншалықты рас? Сіздің ойыңыз қандай? Жалпы сіздің жаңағы орталыққа келген жаңағы әйелдермен сөйлесесіздер ғой, иә? Олардың шағымдары қандай? Енді өкінішке орай, Данияр мырзаның сөзіне келіскім келеді, бірақ бізге енді жаңа пандемия уақытынан бері мысалы бізге шағымдап келген әйелдердің арыздары 30%-ға көбейді. Именно пандемия кезінен, да, мысалы. Сондықтан қарап отырсаң, значит, ұратын ер адамдар бар. И ұрғанда да бұрынғыдай емес, мысалы шапалақ там еді. Вот мен 98-ші жылдан бері істеймін, бұрынғы келген әйелдер мысалы да жарақаттарын, и бүгінгі келген әйелдердің жарақаттары өте қиын. Мысалы қазір уже қалай айтсам екен, уже адамдар білет қалай ұру керек екен, қай жерден ұру керек екен, чтоб полиция қызметкерлері келгенде чтоб мені нетпесін деп, да. Сондықтан мен вот қосылайын дегенім жаңағы сұраққа. Осы жерде әлеуметтік жүйенің кесірі не дұрыс емес. Теледидардарда, например, қазір өкінішке орай вот любой телевизордың нені даже мультфильмдерді балалардың көріп отырсаң, в основном бәрі агрессия, жестокость, да, бір бірін даже мультфильмдер бір бірін ұрып атады, бір бірін нетіп қуып жатады, сондай атып жатады, сондай атыс шабыс. А вот баланың психикасы оны көреді, значит солай болу керек. Мен, например, әйелді болсын, қызды болсын, там, кім, менен несі күші аз адамды ұрсам, значит, менің нем өседі. Значит, мен мықтымын, мені сыйлайды, мені қорқады деп балаларының солай қабылдайды. Сондықтан біз уже вот біздің орталық істеп жүргенде, біз даже өзіміздің жұмысымыздың нәтижесін көрсеткенде, біз стараемся ылғи позитивтік нелерді көрсетуге. То есть бақытты отбасы, да? Дұрыс қарым қатынас, там жаңа сіз айтып жатқандай семьяда, например, кешке жақын отбасымен келгенде тамақ ішіп отырған кезде бізде сөйлеген, біз ақпараттық жұмыс өткізгенде бізде айтамыз, жұмыстан келгеннен кейін бала шағаңызбен сөйлесуіңіз керек, күн қалай өтті,
Өкінішке орай кейбір ата-аналар болады ғой, жұмыстан, енді ол да, может быть, заманның несі шығар, жұмыстан келеді, шаршап келеді, тамақ жасап жатады, ананы үлгеру керек бәрін, еще телефон, например, онлайн кезімізде бәріміз жұмыс істедік қой, там компьютерге жүгіру керек, да? Сол кезде бала мысалы келеді, мама, папа деп бірдеңке сұраса, баршы, кетші деп нетеді, бала ішінен ол жабылады дейміз, да? Сонан кейін ол уже ойлайды, а мынандай поведение дұрыс екен. Оказывается, сөйтіп, бір-бірін адамдар сөйтіп араласу керек дейді. И тағы қосып кетейін дегенім, где-то 2000 басында мен бір зерттеудің несін, қорытынысын оқығам, ол Англияның психологтары сондай зерттеу өткізген, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың. Сонда, мысалы, ерлі-зайыптар бір-бірін ұрысып, төбелесіп жатқан кезде, балалар оны көреді ғой, свидетелей дейміз, да, куәгерлер. Вообще психология жағын сіз, например, келісетін шығарсыз, бала свидетель болса, даже он ұрып соқпаса да, ол психологиялық травманы одан да қатты алады. Чем, мысалы, например, әйел он ұрып нетіп тастаса да, бала көреді. И сол психолог нелерде, қорытынсында мен оқығаным, тұрмыстық зорлық-зомбылық жиі кездесетін отбасынан шыққан балалар, сол модель поведения дейміз ғой, оны өзіне сіңіріп алады да, өзінің отбасын құрған кезде қыздар, если мамасы өмір бақи құрбан болып жүрсе, қыз ойлайды, значит, әйелдің несі тағдыры сонда екен дейді да, ол барады да, уже автоматически дейміз ғой сіңеді. А балалар, ұл балалар, например, значит, мен отбасым еткенде, мен папам, мамамды ұрды, соқты, значит, мен де сондай болуым керек деп. Сондықтан біз көп жұмыс, балалар менде жұмыс дейміз, ата-аналар менде кездесеміз. Енді жанжалсыз отбасы болмайды ғой, любойда. Yeah. Біздің айтатымыз, ұрсаңыз да, нетсеңіз де, енді балалардың көзінші емес, енді тұрысу керек. Yeah. Балаларды онда неге нетпеуге? Иә, өте жақсы. Енді бала тәрбиесіне қарай ойыссақ, Данияр мырза, жалпы қазақ бұрын баласын қалай тәрбиелеген, одан кейін жалпы қазіргі кезде осы зорлық-зомбылықтың көбейіп кетуіне осы баланың тәрбиесі жаңағы кішкене осалданып кеткені қандай да бір әсер ете ме? Иә. Жалпы біздің қазақтың салт-дәстүрінде мынандай бір даналық сөздері бар. Балаңды 5 жасқа шейін хандай сыйла, 15 жасқа шейін құлдай жұмса, 15-тен кейін досыңдай сырлас деген. Енді психологиялық, біз подростковый, детский, сосын үлкен ересектер психологиясы дегенге этап бойынша бөліп, енді шоу сөзге сыйғызып тұр ғой. Енді баланың бала ойын жасы дейді. Ойын жасында мысалға ойнау керек. Кейін ойын жасы деген қандай сыйла деген, мысалы басыңа көтеріп, онымен ойнап, сырласып, мысалға сол кезде детский травмалар бала көрген кезде, губка сияқты ғой, сол кезде көрген нәрселердің бәрі сіңіреді. Сол моментте ата-аналардың үйімізде де мысалға әйеліміз екеуміз қатты дауыс шығарып, енді болады ғой, ыдыс аяғы сықырламай тұрмайды. Сол кезде ол жақта ойнап отырған балам жүгіріп келеді, көз бақырайды, не істеп жатсыңдар дегендей. Мысалы 3 жастағы бала ғой, ол яғни агрессия мен негативтің өзі баланың табиғатына жоқ көрінеді, оған чужда. Ол сразу бірден келіп реагировать етіп отыр ғой, бұл не ғып айғайлап жатыр, не ұрысып жатыр деген сияқты. Мысалы өтірік айту, агрессия деген адам толған кезінде қасиетінде болмайды ғой, періште деген сол ғой. Сол сияқты, а енді 15 жасқа шейін құлдай жұмса дегені, ол енді ол кезде мысалы құлдай жұмса деген кезде оны білімге, еңбекке баулу, сол кезде аямау керек. Сол моменттерде мысалы біздерде жібере алады ғой, еркелетеді, ой өскен кезде үйтіп кетесің, аналар қыздарын айтады, ой ертең өскен кезде келін болған кезде үйреніп аласың анау мынау деп. Сол момент жібере алған кезде ол ертең содан ез болып салақ олақ болып жүреді. Дәл бала кезден бастау керек, сол кезде қысу керек. Иә, енді қатынды бастан, баланы жастан дейді, ол да қазақ мақалы. Ол келін болып түскен кезде өзің сол үйдің уставтарын бәрін түсіндіріп көріп, ол сол сразу қабылдап арға іліп алып кетсе болды, локомотив арға кетеді. А баланы сол жастан деп отырған бағана этабына байланысты, енді біздің енді бұрынғылар советтік үлгімен, оның енді мысалға бұрын қалай болды, әке шешеміз отырған кезде біз үндемейтін едік, ей қойсай деген кезде, енді көп Тұрсынбек жақсы мысал келтіреді ғой.
енді бұрынғы модель мен қазіргі модель басқа болмайды. Қазір бізде балалар кішкене интеллигенцияға үйрету керек. Сосын неге деп бала сұрайды ғой енді, біз бәріміз почемучка дейді. Біз неге дегенде соны түсіндіруіміз керек та. Сонда кейбір кезде мысалға жазалау әдісі арқылы кейбір кезде жасау мысалға бала кесеге қолын созады. Енді балам қой дегенде ол да жануар инстинкті ғой. Қасықталып ыстықты қолына басып алған кезде ода былайша айтқанда сабақ алу, миында сабақ алу болады. Екінші анаң соңғы кезде ол қолы күйеді, ыстық деген сияқты. Екінші рет ұстамайды, екінші рет қайталамайды. Иә, кейбір кезде мысалға былай еркелетіп ойбай дейміз, кейбір кезде мысалы жазалау әдісі болып тұру керек. Бірақ оның әр орнымен. Яғни тәрбие бересіз, түсіндіресіз, жазалайсыз. Иә, көрермендеріміз де дұрыс түсінсе екен дейміз, өйткені жаңағы кейбір көрермендер түсінбей қалуы мүмкін. Жазалау дегенде басқаша түсініп қалуы да мүмкін. Дәл қазір бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен, қоссақ. Саламатсыз ба, көрермен, тікелей эфирдесіз. Тыңдап отырмыз сізді. Алдымен өзіңізді таныстыра өтіңіз. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Ақнұр болады, Талдықорған қаласынан. Мен бүгінгі студияға келген Жанар ханымға сұрақ қояйын деп едім. Әйел адамдарға психологиялық әлеуметтік жағынан көмек көрсетеміз дедіңіз, иә? Олардың жаңағы қалыпты жағдайына келу үшін қанша уақыт кетеді? Ер адамдарға деген өкпе реніштері аса түспей ме? Рахмет, Ақнұр, хабарласып жатқаныңызға алғыс білдіреміз. Енді мен сұрақты түсінгенім, мысалы бізге әйел келгенде психолог қанша уақыт сонымен жұмыс істейді деген, да? Енді ол адамға байланысты, иә. Әрбір психолог, например, мықты психологиясы болса, может быть, там бізде там 3-4 кездесуден уже реабилитация өтіп, кейбірлер болады, айлап, жылдап келеді. Оны енді мен нақты былай 10 күнде, 20 күнде деп айта алмаймын. Оны, например, психологқа келгенде біздің психолог бірінші диагностика жасайды, сонан кейін план құрады, реабилитационный нелеріміз кездесу болады. Бізде, например, групповой кездесулер болады. Если әйелдер келсе, например, осындай бір проблемада жүрген әйелдер бір-бірімен бірігіп отырып, сұхбаттасып, сөйлесіп, сондайда енді ол адамға байланысты. Одан кейін бізде мынадай дүние бар. Мысалы, осы балаға зәбір көрсету кезінде бізді ата-анамыз осылай тәрбиелеген. Біз де баламызды осылай тәрбиелейміз, иә, ешкімнің шаруасы болмасын деген сияқты жаңағы көп естейміз осындай сөздерді. Бұған көзқарастарыңыз қандай? Сіздер балаларыңызды қалай тәрбиелейсіздер? Енді менің ойымша, любой баланы тәрбиелегеннен ең бірінші зорлыққа қарсы ету керек. Любой мәселені зорлықсыз шешуге болады. Келісіп, мен басқа да нелер болған шығар. Өтінішке олай, мен білем, кейбір отбасыларда, мысалы, кішкенте бала жүгіріп келетті, папа, папа, ана бала менің добымды алып алды деп, мысалы ретінде, да, ол папасы айтады, барда, бір соқта, добын алып ал дейді. Сол бала уже модель бітті. Значит, мен өмір бақи сөйтемін де, и ол ары қарай. Демек, бұл дұрыс емес. Дұрыс емес. Неге ол, например, балам, сол баламен бар, сөйлес, келіс, мен ойнайын, мен сен, мысал ретінде айтып отырмын, сондай болмайды. Сондықтан ол все-таки тәрбиеге көп нетеді. Данияр мырзадан сұрайықшы. Енді мен осындай бір түсінбейтін нәрсе бар, енді парадокс дейді ғой. Мысалға, қай ата-ана қай әке баласын киллер бол деп тәрбиелейді. Убийца бол, или там мысалы жауыз бол, қаншер бол, ұрлықшы бол, зинақор бол деп тәрбиелейді мысалға. Қай әке? Или немесе қай шеше қызын жезікші бол деп тәрбиелейді. Мысалға да кез келген әңгімелерде мысалы қандай тақырыпта болсын, отбасыда алған тәрбиесіне байланысты деп атады. Мен сол жерде сұрақ, қай әке шеше өзінің баласын жауыз бол деп тәрбиелейді? Вроде ешкім тәрбиелемейді. Яғни тәрбиені 100% деп аламаймын, 50% деп аламын да. Мысалға енді қазақта өзінің салт-дәстүрі бар, дініміз бар, хадис аяттарымыз бар. Мысалға балапан шыққанда не көрсесіз, шыққанда соны іледі демекші, отбасыда көрген нәрсені жасау ол 50% деген.
елу пайыз мысалға сондай жақсы отбасынан шығып үлкен өмірге шыққан кезде университетке общага тұрған кезде мысалы ішіп шегіп кетеді қуып кетеді жүріп кетеді леу жүріп кетеді анау жүріп кетеді мысалға сол кезде қайда тәрбие мысалға да кім тәрбиелеп жатыр оның әке шешесі жоқ қасында енді иә көрдіңіз ба енді тәрбиелеген кезде тәрбие 100% абсолютно әкеле беруге болмайды оның жүрген ортасы және адамның өзінің мысалға құдай бала бер бала бермесең бір бірлеп ала бер дейді құдай бала бер бала берсең сана бер сана бермесең бір бірлеп ала бер яғни баланың өзін сана деп отырған ол жерде тек қана бір зат емес иманы оның интеллекті оның ар ұжданы оның ұяты көрдіңіз ба бірнеше факторлар енді оны тәрбиелеген кезде соны толықтыру және баланы өзін ары қарай итермелеу үлкен өмірге дайындау сол кезде үлкен бір рөл ойнауы мүмкін бірақ 100% ол барып тәрбиелегеннен керемет болып кетеді емес мысалы ыбырайым пайғамбардың әкесі пұт жасаушы жауыз не пұт жасаушы сенбейтін адам болған әкесі бірақ одан ұлы пайғамбар авраам пайғамбар шықты немесе нұх пайғамбар үлкен пайғамбар бірақ баласы жауыз болып суға топан суға кетті дегендей яғни өмір біркелкі емес әртүрлі болады бірақ жақсы тәрбие алған баланың өзі кейін иә тәрбиелеу өмірге дайындау және баланың өзінің санасы болу керек ішкі мен жалпы критикалық аналитикалық ойлау істеп жатқан нәрсем дұрыс па бұрыс па сауап па күнә ма обал ма соған баланың өзін тәрбиелеу сол да деп ойлаймын ал енді барып үлдемен бүлдеге орау немесе тәрбиелеу дегенге мен соны айттым болды ол содан кейін ондай болып кетті деген емес данияр мырза қараңызшы біз бір дүние болса айтамыз бұрынғы кезде бізді осылай тәрбиелеген иә бірақ қазіргі заманның балаларына ондай тәрбие бере алмайсың бұрынғы кездегі тәрбиенің жақсы да жақтары бар жаман да жақтары бар біз оның жақсы жақтарын алуымызға тырысуымыз керек сияқты иә демек қазіргі кезде бала тәрбиелеуде қандай да бір дүние жетіспейтін сияқты сіздердің ойларыңыз қандай дәл осы бала тәрбиесінде қазіргі кездегі бізге не жетпейді не істеуіміз керек мысалға енді мысалға қараңызшы әке болу ана болу ол бір академиялық мектеп негізі шынымен институт отбасы институты енді соған 18-20 жасында 22 жасында ештеңке көрмей ештеңкені оқымай білмей ақ қарасын білмей біреуді екі қабат қылып отбасы болады ол дайын ба мысалға ол дайын емес абай атамыз айтады ғой мысалға өзінің сөзінде сен өзің итсің дейді да итсің бала тудырып өзіңнен тағы бір итті шығарасың сөйтіп өзің одан арман былыққа былайша айтқан кезде кәсекке кіріп иттігің одан арман жалғаса береді осы ма сенің өмірің мәні дейді да мысалы қазақтар бала дейді ғой енді ой балам сол кезде жақсы мысал да мысалы сен өзің ешқандай тұлғалық қалыптаспағансың ешқандай өмірде ақ қараны бір нақты бір ертең мен жұмыс істеу керек нәпақа табамын мынау менің ертеңгі планым мынау менің өзімнің перспективам деп конкретно өзіңнің планы ештеңкең жоқ просто біреуді үйлене салдың екі қабат болдың или нәпсілік мына құмарын басамын деп үйлене салғаннан бір екі айдан кейін бәрі бітті болды қызық бітті ары қарай дальше что мысалы ары қарай не сол кезде көрдіңіз ба сол кезде шығады бағанағы иттіктің одан мен не істедім қай жерде қате кеттім білейін дайын емес екенмін содан ажырасу әу баста біздің отбасы институты қалану керек отбасы академиялық институт қалыптасу керек ол бір емес дәстүр дін және бағана тәрбие ортақ кешенді түрде мысалы мен өзім солай ойлаймын рахмет данияр мырза дәл қазір біз жарнамаға үзілейік жарнамадан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз назар аударыңыздар бұл мега хэнд талдықорған қаласында алғаш рет салтанатты ашылуы 20 ақпан бүкіл отбасы үшін еуропадан киімдер мен аяқ киімдердің кең таңдауы сіздерді талдықорған қаласы жансүгіров көшесі 165 шернияз сауда ойын сауық кешені мекенжайында күтеміз ардақты ағайын хабарымызды одан әрі жалғастырамыз сыралғының бүгінгі тақырыбы ниет неге бұзылады деп аталады бізге хабарласыңыздар байланыс нөміріміз 40 17 57 ал қала коды 872 82 екенін естеріңізге саламыз енді
жалпы қазіргі кезде бұрынғыдай ата анасын, апа атасын, жалпы сыйлайтын бала жоқ, ата ананы құрметтемейді бұрынғыдай деген сөздер көп естейміз. Бұл жөнінде не ойлайсыздар? Енді мен жаңа... Ата ананың өзі кінәлі ме бұған? Енді өзі кінәлі деп те айтуға болмайды. Все-таки осының бәрі жаңағы отбасының ішіндегі атмосферадан шығады да. Мысалы, өкінішке орай бізде қазір көп толық емес отбасыларда. Көбінесе аналар балаларды жеке өздері асырап атыр. Любой қызға мамасы тәрбие беру керек деп бәріміз айтамыз ғой. Бұрынғы кезде ұлға әкесі тәрбие беру керек. Сондықтан толық отбасы болмағаннан кейін сондай нелер перекос дейміз ғой, сондайлар болып кетіп жатыр. Бірақ былай қарасақ, осы тұрмыстық зорлық зомбылықтың бірден бір себептері енді барлық жағынан ғой, жаңағы толық емес отбасы дейміз, тәрбиенің дұрыс еместігі дейміз, иманның жоқтығы. Иманның жоқтығы деп айтып жатырмыз. Психология факторы өте. Мысалы, вот кейде біз мен мамамен сөйлесіп отырамыз ғой, вот біз балаға психологиялық көмек көрсетіп, мен мамамның енді үлкен кісі болған. Не деген ол психология, психолог. Біздің заманымызда психологтар да болған жоқ. Іште бастан бір бересің, ары қарай бәрі жақсы болып кетеді. Мен мұғайда мамама былай түсіндіремін. Бұрынғы заман мен қазіргі заманын біз... Састыра алмаймыз. Атомный век дейміз ғой, да? Уақыт деген зымырап барады бәріміз. Біз жаңа ең басында мен айтым ғой, даже ата-аналар өзінің балаларымен сөйлесіп, әңгімелесіп, сол баласының қандай проблемасы бар, оны қалай шешуге болады, бірігіп талқыламайды мысалы, да? Сондықтан бала өзі жабылады. Значит, менің ата-анаммен уақыты жоқ, мен сөйлесе алмаймын. Демек, уақыттың тапшылығы. Иә, уақыт тапшылығы. Сол мәселе. Негізі сіз ол кісілердің негізі дұрыс айтқан. Былайша айтқанда, бізде негізі психология бар, болған. Ол біздің дәстүрімізде, дінімізде, ділімізде, руханиятымызда, илахиятымызда біте қайнасып, былайша айтқанда, маскировкамен кетіп қалған. Енді мысалға қараңыз. Жалпы бағана белгілі тұлға қалыптасып барып, адам деген шешім қабылдап, жұмысқа, өмірге деген дайындықпен. Мысалға қараңыз, екі жас үйленетін кезде, екі нәрсеге қарау керек. Жігіттің болашағына, қыздың өткен шағына. Өткен шағында өткен қыз енді үйленетінге дейін налево направо жүріп, қаңғырып, қыдырып, ойыны келген істеп, нететін деген сөз ғой. Өткен шағы, қыздың өткен шағы таза болу керек. А жігіттің болашағы деген ол бағанағы перспективасы, жұмыс істеймін, ақша табамын, нәпақа табамын, мал табамын. Осының барлығы бала тәрбиелеуде әсер ете ме? Одан кейін тұрмыстағы жаңағы зорлық зомбылыққа әкеп соғатын. Иә, осын сол бір кірпіш дұрыс қалмаған, фундамент дұрыс қалыптаспағаннан кейін, кірпіш дұрыс қалмағаннан кейін осы екі факторлардың жоқтығынан осы бағанағы болып жатады ғой. Енді бағанағы сізге қосымша бағанағы айтайын деген, мысалға тұлға болып қалыптасу үшін мысалға Абрахам Маслоу деген бір ғалым бар үлкен. Ол кісі былай өзінің 7 жыл ма, 17 жыл ма білмеймін, сондай бір зерттеу жүргізіп, психологиялық бәрін ақтарып алып, мынандай шешімге келген ғой. Адамға тәрбие беру үшін, адамдарға бірдеңе ақыл айту үшін, жалпы тұлғалық болу үшін өзінің қажеттіліктері, дүниелік қажеттіліктері, үй, машина, ақша, соны қалыптастырып, бағанан кейін барып, ол кемелденеді деген. Сол кезде барып, оны қазақ ата-бабамыз сол кезде төрт ауыз өлеңге сыйдырған екен. Ораза намаз тоқтықта, иман кетер жоқтықта, қарны ашқан молданың сәлдесі қалар боқтықта. Яғни сенің бағанағы Маслоудың 7-8-10 жыл зерттеген төрт ауыз сенің қалып өзіңнің бағанағы нәпақаңды, өзіңнің жұмысыңды, біліміңді бәрін қалыптастыра алмай, сен ешкімге ештеңе көрсете, сен даже туған балаңа ештеңе айта алмайсың. Дұрыс айтасың. Көрсете алмайсың. Сол көрінсе, қазақта солай психология болған. Өлің сөзбен, қарасы мақалмен, өзің дәстүрімен неткен. Енді бір несі, женский энергия бағана бізде действительно шынымен көп. Жарым-жартылай отбасы, ол бір әкесі жоқ, шешесі жоқ, мысалы, әкесі жоқтарды әйел тәрбие береді, ол женский энергия көп алатын себебі тағы бір мектепте мұғалімдердің бәрі әйелдер. Иә, вот сол проблема. Университеттегі мұғалімдердің бәрі әйелдер. Балабақша. Балабақша. Еркектер қайда мысалы? Еркектер түрмеде. Еркектер қайда? Еркектер бандит. Еркектер таксист. Ішімдікке салынып. Еркектер алқаш, ішімдікке салынып жүр. Еркектер наркоман. Еркектер қайда жүр жалпы? Еркектер таппайсың. Бәрін әйелдердің рөлді былайша айтқанда әйелдерге беріп тастағаннан кейін
әйелінде ол енді дұрыс қойын, барын істейді, үйретеді, көрсетеді, бірақ одан женский энергия алады. Енді бұрынғы батырлар, ақындар қайда деп, мысалға, өзі ренжіп отырады, өздері ерекше жоқ, мысалға. Енді сол кісінің айтып отқан, рас, қоғамда қазір женский энергия, мысалға, бәрі мелочник, мысалға, соның енді өкпелеп отырады, мысалға, ол екі жақ кінәлі ғой енді. Еркекті еркектер деген әйелдердің де бар, әйелдер рульді өзіне алып алды. Біз деген оказывается бізде хозяин болады екенбіз, бізде машина дейміз, бізде короче бәрін істейміз дейді. Сонымен біздің өзімізде еркектер тармас дейді, әйелдер алдыға шықты деген сияқты, сондай не болады. Енді ол енді өзім жеке көзқарасым. Енді мана сұрақты қоя кетсем. Жақсы. Жоқ, меніңше тағы бір кішкене қосайын дегенім, еще жаңаға ата-аналардың рөлінен басқа, меніңше апалар, аталардың рөлін нетім келеді. Тәрбие, балалардың тәрбие. Мысалы, біздің бір кішкентай кезімізде ауылға апаларымызға барамыз. Апалармен отырып, шай ішіп отырған кезде олар неше түрлі әңгімелер айтады. Сол бәрі воспитательный рөл ойнайды ғой. Ананы сүйтіп жүр, мынаны бүйтпе, ананы аттама, мына жерді сүйтпе деп. Қазір өкінішке орай біздің апаларымыздың да рөлі төмендеп кетті. Апаларымыз қазір жұмыс істейді, өздерінің шағын бизнестері бар, бірден олардың да уақыты жоқ. Сондықтан бала не ата-аналармен жалғыз қалды дейсіз. Жалғыз қалды, вот сол проблема өкін. Данияр мырза, сауалыңызды қоя кетіңіз. Енді мысалға отбасылық зорлық-зомбылық пандемия кезінде осы фактілер көбейіп кетті деген бағана әңгімемізге орай, мысалға ювенильді заң, отбасыдағы балаларды қорғау заңы, жалпы осы зорлық-зомбылықтарды туралы заң жақында резонанс тудырды, иә, мысалға. Енді қазақта жел соқпаса шөптің басы қимылдамайды дегендей, бұл заңды ұсынып отқандардың да, яғни бір белгілі себебі болып тұр ғой. Мысалы, қасаң соқыр көзқараспен немесе тобырлық санамен бәрі қарсы шығып отқаннан кейін, бізде қарсы шығу керек деп қарсы шығайын деп ойладым да менде. Бірақ шын мәнінде карантин кезінде ішіп алған әкелер өздерінің әйелдерін ұру фактілері, неше түрлі зорлық, зобылық. Тіпті аналардың өздерінің балаларын жаңағы өлтіргендері де, қаншама. Иә, суицид, өлтіру, сол фактілер тіркелді, ол жоқ деп айта алмаймыз ғой. Солар болғандықтан бұл заңда бір оңтайлы түсі ұсынып тұрғанын себебі де сол шығар. Қарсы бола бермей, жоқ, жоқ деп емес, шын мәнінде бұл заңның кейбір тұстарын қарап, шын мәнінде зақымыз келтіретін осындай кесапат тұстары болса, соны заңды түрде реттеу керек шығар, мысалға сізге сол осы сұраққа қалай ойлайсыз? Енді соңғы жылдарда вот теледидарда да интернетте көріп атамыз ғой, балаға қарсы зорлықтың сандары көбейіп жатыр. Отбасының ішінде болсын, қоғамның ішінде болсын да, мысалы жаңа ұрып соғудан басқа физикалық, қазір өте көп жыныстық зорлықтар бар, мысалы отбасының ішінде. Сондықтан осы ситуацияны енді реттеу, осындай балаларға көмек көрсету үшін осы заңда уақыты келді деп осы разработчиктер осыны түсінді. Ол заңды мен мысалы өзім оқыдым, өзім көрдім, бірақ от жаңағы нелер резонанстар болып жатыр ғой, менде көріп атында скандал болып кетті, анау неге былай нетті, осы заңды неге баланы ата-ананың өзіне қарсы қоямыз деген сияқты. Ұрысы, өз бөлмесі болмаса ұрыссақ алып алады деген сияқты. Оны мен, например, менен сұрақ қойғанда мен былай түсінемін. Ол заңды басынан аяғына дейін бірінші оқып шығу керек. Заңның, мысалы, зорлықты туралы болса, зорлықтың түрлері бар. Ол зорлықты қалай, например, критерийлер бар да, мысалы. Сонан кейін, осыны уже тағайындағаннан кейін, арғарай сол зорлықты жою үшін қандай жолдар, мысалы. И жолдардың біреуі, мысалы, бала отбасының ішінде зорлықтардың физикалық, жыныстық, басқалар зорлық көріп атса, сонда үкімет тарапынан ол баланы отбасынан алып, безопасный место дейміз ғой, сол жерге орналастырады. Бірақ оның ішінде, например, жаңағы сотовый телефон алып бермеді, мен бір әйелді, например, менің жағдайым нашар, мен балама сотка алып бере алмайым, ол жыласа, да, значит, ол келетті, мен алып алады. Жоқ, ондай емес. Әрбір фактіні ол қарайды, зерттейді. Шынымен ол зорлық па? Жоқ, баланың капризі ма, мысалы ретінде, да? Соны бәрін қарайды, и тем более оны келіп, например, бала бір жерге звандап шағым неткеннен кейін мүлдем келіп ол баланы ол жерден алып кетпейді, бол ол комиссия құрылады, оны тексереді, оны нетеді. Ну, в случае, если, мысалы, балаға өміріне, денсаулығына қауіп
не тұрса, сол кезде ғана... Ал жеке бөлмесі болмаса, тартып ала ма? Енді жеке бөлмесі болмаған, енді ол да тоже отбасының жағдайына қарайды ғой. Енді бір жақты қарамайды, ол жан-жақты қарауында. Жан-жақтан қарайды. Если мысалы, отбасының жағдайы бар, бәрі бар, но ол балаға көңіл бөлмейді. Экономический насилие дегенімізді, мысалы, бағана мен тоже айтып кеттім, ата-анасының жағдайы бар, бірақ уақыты жоқ, бірақ балаға уақыт бөлмейді, тамағын уақытында бермейді, киімді. Алып бермейді, иә. Аш, жалаң аш, кешке дейін далада қаңғып жүрсе. Бұндай жағдайда қарастырат мемлекет. Ода, сол кезде қарастырат, сол кезде ата-аналарды жауапқа тартады. Мысалы, сонда кісілерде, өсиеттерде, пайғамбарлық хадистерінде сендер әрқайсыларың өзің жауап бересіңдер дейді хадисті басталған кезде. Қойшы өз қойына, күйеу өзінің әйеліне, баласына, әкім халқына, президент еліне деген сияқты. Әрқайсың осы жауап бересіңдер деген көптеген нелер бар. Соның өзін адам жүрегіне қабылдамаса, иман қып жүрегіне тоқымаса, ол адам да бағандай нәрселерге барады. Мысалға да. Енді мысалға шетелдік киноларды көп көреміз ғой. Сонда олар жарқын үлгі мысал көрсетеді ғой. Баласына бір киноларда сөйлесең, баласына отырып сөйлеседі. Мысалы, тұрып тұрған жерінен отырады бала маны. Сосын баласы ренжісе, аналар мамасы екеуі, анасы екеуі жанына тұрып алып, кешірім сұрап. Мысалға осы қазақтың менталитетіне қалай жалпы? Мысалы, ертең сол заңды қабылданатын болса, енді мүмкін шартты түрде егер қабылданса, бізде солай істеуіміз керек. Ол жақсы ма, жаман ба? Мысалы, шетелдегідей отырып, балаға мысалға, саған сен ренжіп жатсың ғой, сен не істейік онда, сен үйтейік ба деп ақылдасып үлкен кісілер сияқты. Енді қазақтың менталитетіне келе ме, келмей ма? Мысалы, мен өзім ойланамын да сол. Данияр мырза, енді расымен де қазіргі уақытта былай қарап тұрсақ, ата-ана деген енді әртүрлі видеоларды көріп алдық қой, иә, бейне жаңағы роликтерді көрдік, жаңағы баланың қалай соққыға жығылып жатқанын көрдік. Шынымен де көзіңе жас аласың ондай видеоларды көрген кезде. Неге осы ата-ана осындай дәрежеге жетті? Неге осындай соншалықты қатыгез болды? Өзінің балаларын өлтіруге дейін барып жатқан ата-аналар бар бізде, жоқ емес, оны айтуымыз міндетті сияқты, иә. Енді бұл жағын енді біз әрине қарастыра алмаймыз, бұны мемлекет болып, иә, халық болып барлығымыз жұмыла кірісуіміз керек сияқты. Енді хабарымыздың аяқталуына да бірер минуттар қалды. Хабарымызды қорытындыласақ, жаңағы экранның ар жағында отырған көрермендерге қандай да бір ұсыныстарыңыз болса, ата-аналарға айтарларыңыз болса, мархабат. Енді мен айтайын дегенім, бағандан бері баланың тәрбиесі деп айтып жатырмыз, бала отбасынан көрген өзінің отбасына алып барады деген. Енді жаңа сіз айтып жатырсыз, сол қазақтың менталитетіне келе ма, келмей ма, баламен сөйлесу, баламен кешірім сұрау мысалы да. Менің ойымша әрбір ата-ана өз баласына көп көңіл бөлу керек. Жұмысымыз көп па, ақшамыз жоқ па? Енді кешке дейін ой балам емес, енді хотя бы кешке жақын күніне барып, мектепте не болды, сабағын қалай, көңіл күйін қалай деп, мен өкінішке орай қазір көп ата-аналар балалардан материалдық немен откупиться еткісі келеді. Менің уақытым жоқ, сен телефон керек пе, мә телефон, ақша керек пе, мә. А балаға шын мәңді қарасақ, балаға оның ол просто причина дейміз, да? А оған внимание керек. Сондықтан мен ата-аналарға айтатыным, өздеріңіз балаларыңызға көңіл бөлсеңіздер. Данияр мырза, енді сіз айтып отырсыз ғой, негізі қазір жалпы дәрігер ретінде де қоғамда көріп жатырмыз, адамдарды емдеп жатырмыз, жалпы былай психологиялық, психикалық, психотерапиялық нелерді көріп жүрміз. Сауада маз, чөті. Психологиялық сауада мас сияқты өз. Көбісінде белгілі бір ауытқу бар психологиялық. Біреуінде аз, біреуінде көп, біреу шизофрения, біреу латентный шизофрения, біреу маниакалды депрессивный. Жалпы қоғамда психологиялық саумын деп жүрген адамның өзінде де психологиялық ауытқулар көп. Просто они сами не замечают, өздері байқалмайды. Сол моменттер кейбір кезде замы қайтып сыртқа шығып жатады. Кез келген жағдайда. Сондықтан мен адамдар өз-өздерімен жұмыс істеу керек. Отбасылық институт,
бағанағы әкей болу, ана болуға дайындық, өзің тұлғалық дайындығы, ол тұлғалық өзің рухани, имандылық, тәрбиелі, құдайды тану, жалпы өсеттер, соны бәрін орындау, парыздарды орындау, соны бәрін біліп, соны көкейіне түйіп, санасы бар адам, ол содан сабақ алады. Түйсігі бар адам содан түсінік алады. Әрбір адам өзінен бастау керек. Әрбір адам өзінен бастау, өз өзімен жұмыс істеу керек. Самая трудная работа — это работа над собой, дейді ғой. Қысқада нұсқа айтсаңыз. Иә, қысқа. Енді бүгін өзім жұма күні, мерекелі жұма күні үшінші рет әке атандым. Құттықтаймыз. Рахмет, осын былай бітірін деп тұр да. Әке атану оңай, бірақ әке болу, әкелік қызмет атқару қиын. Рахмет сіздерге, уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен келер аптаға дейін қоштасамын. Тек аман саулықта жүздескенше.